Мәлім болғанында ескі үлгідегі барлық мүлі айдаушылық гуалықлары хәм автотранспорт тізімінен өткерілгелігі хаққындағы гуалықларды жаңа үлгісіне мәжбүрі алмастыру лазым. Барлық бұқаралар жыл ақырына шекем толық алмастырып болуы керек. 2010 жылға шекем алынған гуалықлар 31 мартқа шекем. Бұны білгеніңізбенен уақыт таппай жүрген болуыңыз ітімал. Енді сіз мемлекетлік қызметлер орайы арқалы онлайн арза беріп, хатте үйіңізге алдыруыңыз да мүмкін. Қазіргі уақытқа шекем республикамыздағы 100-ден аслан бұқара міне ұсылайынша айдаушылық гуалықларын алмастыруға үлгерді. Бұл процесс қалай болмақта? Хабаршымыз толығырақ сөйледі. Мекеме аралап, қанегелер есігі алдында сағатлап, нәубет күтетұғын уақытлар өтті. 250-ден аслан мемлекетлік қызметлер бүгінгі күнде бірден-бір интерактив мемлекетлік қызметлер порталы арқалы көрсетілмекте. Енді олардың қатарына ескі үлгідегі айдаушылық гуалықларын жаңасына алмастыру мүмкіншілігі де қосылды. Еслетіп өтейік, 2010 жылға шекемгі алынғаларын биыл 31 мартқа шекем, 2010-2012 жылдарда берілгенлерін 30 июньға шекем, 2013-2015 жылларда берілгенлерін 30 сентябрге шекем. 2015 жылдан кейін берілгенлерін болса, 31 декабрге шекем алмастырып болуларыңыз лазым. Бұл мүддетлерге шекем алмастырылмаған гуалықлар хақиқи емес деп есапланады. Демек, мүддетті күтпестен алдынан харекет еткеніңіз дұрыс. MyGov.uz сайтына кіріп, алмастыруға арза қалдырсаңыз, 3 күн ішінде республикамызда нөкіс қалалық мемлекетлік қызметлер орайы арқалы сізге қызмет көрсетіледі. Қазіргі уақытта райулардағы мемлекетлік қызметлер орайларында бұл қызмет іске қосылмаған, тек Нөкіс қаласында, бірақ сіз үйіңізде отырып, районда тұрсаңыз да жаңа үлгідегі гуалықларды үйіңізге алдыруыңызға болады. Нөкіс қаласы тұрғыны Шарападин Өтеповта міне осы мүмкіншіліктің жаратылғанын естуіменен-ақ онлайн арза қалдырған еді. Пошта қызметіменен үйіне жеткеріп берілді. 2017 жылы айдаушылық гуалығымды алып едім, соны жаңа ескі үлгідегінің тазасына алмастыруға. Телефон арқалы, онлайн арқалы бұйыртпа бердім, 2 күннің ішінде келді, бұл жақсы қолайлық болды халыққа. Әуре болмадым, нәубет күтпедім, һәм уақытында тез келеді, 2 күннің ішінде бітті, пошта арқалы үйге әкеп берді. Жылы жерден қозғалмай отырдық үйде. Қора өзі жасамайсыз қай жерде болса, сол жерге пошта жеткізіп беру қызметі қосылған. Бұнда пошта қызметі үшін 25 сом төлем өндіріледі, һәм ескі гуалықты жаңасына алмастыру үшін база есеплен мұғдарының 70% жиым өндіріледі, һәм яғни бұл айтқанда 210 мың сом есепленеді. Қазіргі уақытта мемлекетіміздің орайларына келіп түскен азалардың саны 120-дан асылам, яғни бұл жерде өзі келіп алуды білдірген пұқаралардың саны 40-80 арза болса, бұл пошта арқалы қабылдап алуды білдірген. Арза беруші арза беріп отқан уақытта, онлайн түрде арза беріп отқан уақытта офертаны сайлайды, һәм оферта сайлағаннан соң ол арза беру мүмкіншілігіне ие болады, һәм бұл жерде келіп сүртке түсу шарт емес деп есепланады. Себебі оның ID картасы, я болмаса биометриялық паспортындағы суреті автоматик тәрізде интеграция арқалы жалғанады. Соны да білуіңіз керек, онлайн арза толтырғанда қол қоюды ұмытпаң. Компьютерде болса тышқанша арқалы, телефонда бармақпенен. Өйткені міне осы қойылған қол айдаушылық гуалығына түседі. Сіздің арзаңыз қабылданбайтұғын жағдайларда болуы мүмкін. Өйткені бұл қызмет жол әрекеті қауіпсіздігі басқармасының электрон базасына интеграцияласқан. Тағы бір жағдай, ескі үлгідегі айдаушылық гуалықлары менен автомашина тізімінен өткерілігі хақындағы сюжетіңізді тапсыруыңыз керек. Егер бұлай болмаса, алып барылған жаңа гуалық сізге тапсырылмайды. Қашан ескі хүжетлеріңіз толық болмағанша, енді артықша әуерегершілік жоқ. Мүмкіншіліктен сізде пайдаланың.